Bizde Gauss metodu alғашқы сандарды қосу десек, енді ары қарай 100-ден соңғысынан бастапқысын азайтамыз, и 1-ге бөлеміз, и оған 1-ді қосамыз, сонда 100 үштік сан бар екен. Жүз үштік сан енді ары қарай қосындысын табу үшін біз S тең, біз бастапқысы мен соңғысын қосқанда 101 шықты, 101-ді көбейтеміз. 101-ді көбейтеміз, жаңа үштік, қанша үштік бар, соған көбейтеміз, 100-ге көбейтеміз. 101 деген санның 100-ге көбейтеміз де, и оны 2-ге бөлеміз. Мына бізде Гаусс методы осы. Енді мына есептейміз. 2100 қысқартса 50, 50-ді 101-ге көбейтсек, 101 көбейтілген 50. 505 и 0-ді қосқанбыз, 5050. Сонда 1-ден бастап 100-ге дейінгі сандардың қосындысы 5050-ге тең екен. Тағы да бір мысал көрсек, түсініксіз болса. Келесі мысал. Мысалы енді 3 қосылған одан кейін 3-тен кейін 3-ті қосамыз. Ал 2-ні қосайық, 3-ке 2-ні қоссақ 5 қосылған, 2-ні қоссақ 7 қосылған, 9 қосылған, 11 қосылған, яғни 3-тен бастап тақ сандардың бүкіл қосындысын есептеп көрейік. Нүкте, нүкте, нүкте. И соңғы саны бізде 97 және 99. Осы сандардың қосындысын табайық. Енді алдымен бізде код доступа деп сұрап жатыр ма сендерде? Жоқ. Прямо кіріңдер ғой ішке. Енді былай жасаймыз. Бірінші біз соңғы санынан 99-дан алғашқы 3-ті алып тастаймыз. 99 азайтылған 3. Одан кейін оны бөлеміз нешеге? 1-ге. Бізге қанша сан қосылып жатыр? 3-тен 5-ке өту үшін плюс 2 қосылып жатыр. Мына жерге 5-тен 7-ге өту үшін плюс 2 қосылып жатыр. Плюс 2 қосылып жатыр. Сондықтан 2-ге бөлеміз. И оған қосамыз 1-ді. Әрқашан формада 1-ге қосасыңдар. Сонда біз қазір үштігін табамыз, мына жерде қанша үштік саны бар екенін табамыз. 99-дан 3-ті азайтамыз. 96 бөлінген 2 қосылған 1. 96-ны 2-ге бөлсек 48, 48-ді 1-ге қосамыз. 49 үштік саны бар екен. Енді формулаға сәйкес S тең ең бірінші мен ең соңғысын қосатын болсақ, 99-ға 3-ті қоссақ бізде 102 шығады екен. Немесе 5-ке 97 қоссақ ол да 102 шығады. Бәрі 102, бірінші мен соңғысын қосынсы 102. 102-ні көбейтеміз. Қанша үштік? 49 үштік сан бар. 49-ға көбейтеміз, оны 2-ге бөлеміз. 2 мен 102-ні қысқартсақ 51. 51-ді 49-ға көбейтеміз. Калькуляторлары болса қойсаңдар. 51 көбейту 49. Бізде 2499 шығады екен. Сонда 3-тен бастап 99-ға дейінгі бүкіл сандардың қосындысы 2499. Түсінікті ме? Келесі соңғы бір мысал, содан келесі тақырыпты тастаймыз. Мысалға бізде 5-тер санайық. 5 қосылған, 5-ке бөлінетін. Мысалы бізде есептерде былай келеді, тест есептерінде. 5-ке бөлінетін, былай мысалы мынандай есеп болсын. 5-ке бөлінетін бүкіл 2 таңбалы сандардың қосындысын есептеңіз десе. 5-ке бөлінетін ең кіші 2 таңбалы сан қандай сан ол? 10. 10, иә, 10-нан бастаймыз. 10 қосылған 15, одан кейін 5 қосылып кете береді. Қосылған 20. Нүкте-нүкте соңғы 2 таңбалы сан қандай сан ол бізге 5-ке бөлінетін 2 таңбалы сан? 95. 95. 95. Енді осы сандардың қосындысын есептейік, тоже Гаусс методымен шығарамыз. Бізде қанша үштік екенін айтып тұрамыз бейбарыс. 95-тен 10-ды азайтамыз. Соңғысынан бастапқысын азайтасыңдар. И нешеге бөлеміз? 5-ке. 5-ке бөлеміз, себебі мына 5 қосылып жатыр. Плюс 5 қосылып, мынау шығады. Мына плюс 5 қосылып, 20 шығады.
секіріп жатқан, өсіп жатқан сан, ол 5-ке өсіп жатыр. Сондықтан 5-ке бөлеміз, сосын 1-ге қосамыз. 1-ді қосамыз. Сонда бізде мына жерде қанша штук сан бар екенін шығады кез. 95-тен 10-ды айтамыз. 85, 85-ді 5-ке бөлсек 17 ма? 85 бөлінді. Тең 17. Ha, 17 қосылған 1 тең 17-ге 1-ді қоссақ 18. Сонда бізде мына жерде 11, 2, 3, 4, 5, 18 штук сан бар екен. Енді суммасын, қосындысын табу үшін ST логон. Бейварс қандай? Абылай? Суммасын қалай табамыз? Бөлшектікке бірінші біз бірінші мен соңғысын қосамыз. 10-ға 95 қоссақ 105. Мында 10-ға 95-ті қосамыз, соңғысына бастап сол бізде 105 болады. Сосын 105-ті көбейтеміз. Неше көбейтеміз? 18-ге көбейтеміз. Жаңа штуктан тапқан 18-ге. И оны әрқашан 2-ге бөлесіңдер. Сонда 18 мен 2-ні қысарсақ 9, 105-ті 9-ға бөлсек 945 болады. 945. Түсінді ме? Бұл бізде Гаусс методы. Осылай Гаусс методымен есептейсіңдер. Давай тағы да бір есеп шығарайық соны. Ары қарай содан кейін келесі тақырыпқа көшеміз. Енді бізде келесі есеп былай ОБТ-ға келген. 6-ға бөлінетін бүкіл екі таңбалы сандардың қосындысын табыңыз. Ең кіші 6-ға бөлінетін екі таңбалы сан нешеден басталады? Алғашқы 6-ға бөлінетін. 10, 2. 12, одан кейін қосылған 12-ден кейін бізде 6 қоссақ 18, кете береді. 24. И соңғы екі таңбалы сан қандай сан ол 6-ға бөлінетін? Білетіндер айтамыз. 94. Қанша? Соңғы екі таңбалы сан 6-ға бөлінетін. 90 қанша болады? 96 болады. 96. Ол соңғысы сонда 96 екен. Бізге бастапқысы мен соңғысы керек осы жерде. Бастапқысы мен соңғысы екі таңбалы сан. 3 таңбалы десе 100-ден ары қарай санайсыңдар. Енді қосындысын есептейік. Енді ең алғашқы саннан, ең соңғы саннан ең алғашқы санды азайтамыз. 96-тан азайтамыз 12-ні. Бөлеміз. 6-ға бөлеміз себебін 6-ға қосылып жатыр. Онда 6 қосылды. Онда 6 қосылды. Бөлеміз 6-ға. И және қосамыз. Бірді әрқашан бірді қосасыңдар. Не үшін? Себебі 12-нің өзінде біз есептеуіміз керек. Сол үшін біз бірді бір штук санды тағы қосып қоямыз. Енді ары қарай кең. 96-тан 12-ні азайтсақ. 84 бөлінген 6 плюс 1. Неше болады сонда? 15 болады. 15 болады екен. Ағай, ол 3 таңбалы сан деген қалай ол сонда? 901 бәле деп жазамыз ғой соңғысы. Иә, ол кезде соңғысы 901 нәрсе болады. Түсінді ғой? Әне бізде 1, 24, 1, 4, 14, 15, 15 штук сан бар екен. 3 таңбалы болса 100-ден бастап 901 нәрсеге дейін аяқтайсыңдар. Келесі енді қосындысын табу. S тең. 8 көбейтілген 15. Бастапқысына соңғысын қосамыз. 12-ге 96-ны қоссақ. Неше болады бізде? 108. 108. 108-ді көбейтеміз 15-ге. Бөлеміз 2-ге. 2 мен 108 қысқартса 54. 54-ті 15-ге бөлеміз. 810 шығады екен. Түсінді ме? Ал біздің мектеп жиналып қапты ғой мұнда иә. Келесі артқы әңгімені қойыңдар, сабаққа көңіл аударамыз. Уақыт бізде тығыз, сол үшін сұрақ болса қойыңдар, есепке байланысты. Бар ма осы Гаусс методына байланысты? Жоқ, жоқ, вообще жоқ. Түсінікті болса келесі онда, келесі тақырып бізде формула бойынша бір берген санды табу. Мысалы мына жерде ойландырмасам дейік. Мысалы есептеу былай келеді. А
Жылдыша b тең a квадрат минус b квадрат бөлген түп арасында a қосылған b. Бізде a мен b-ның формуласы осылай беріледі. Енді бізге есептеңдер дейді. Бізде 16 мен 6 және 3-ті есептеңдер дейді. Бұл жай ғана формула, орындарына қоя саласыңдар. Мен мысалы қазір есептің түрін көрсетейін, алғанда да былай келеді. 600 мысалы 30-ші есепке қараңдар. Егер a және мынандай b мынандай формула болса, 8 мен 27 өрнегінің мәнін табыңыз деп келеді. Дәл сол секілді мына просто формула былай келеді. Бізде дөңгелектің орнында мындай әртүрлі фигура болады. Жұлдызша тұр мысалы. Енді біз осыны есептеу үшін a-ның орнында бізде міне 6 тұр, b-ның орнында 3 тұр. Орындарына қоя саламыз мында. 6-ның квадраты, a-ның орнына 6-ны қоямыз, минус 3-тің квадраты бөлінген 6 қосылған 3 тең. 6-ның квадраты 36, минус 3-тің квадраты 9. 6-ға 3 қоссақ 9, 9-дан түбінің сыртына бізге көрінбейді. 3. 3 шығады. 36-тан 9 айтсақ бізге 27. 27-ді 3-ке бөлеміз. Тең 9 шығады екен. Түсінді ме? Сұрақ бар ма бұл есеп бойынша? Жоқ. Енді өздері формула беріледі. Иә, өздері формула. Жоқ, айтсақ жоқ. Формула береді өздері, соған қарап орындарына қойып таба саласыңдар. Келесі мысалы, тағы мысалы 634-ші есепті көрсетейік. Да, размер вкусный, еще хавчик. Может, я ещё сделал? 634. То есть, нужно? То есть, мастер, давайте я ещё сделал. Не, не, не. Так, артыңа әңгіме болса, мен звукты өшіріп қойыңдар. Мұнда естіліп жатыр. Келесі x. Мынау 634-ші есеп былай тұр. X, x пен y-тің формасы бізде тең x квадрат көбейтілген y болса, онда 4 пен 11 13 өрнегін табыңыз дейді. Біз енді формула берілген. И мынаны есептеңіз дейді. Біз енді бұны бөлек-бөлек шығарамыз. Бірінші жақшаның ішіне орындаймыз. 4 және 11-ді есептейік. Бізде 4 деген ол x-тің орнында тұр. Ал y дегеннің орнында бізде 11 тұр. Оны есептеу үшін біз мына формула саламыз. X-тің квадраты, яғни 4-тің квадраты көбейту y-іміз 11. Тең болады. 4-тің квадраты 16, 16-ны 11-ге көбейтсек 176 шығады. Біз енді жақшаның ішінен 176 шықты мында. 176 деген сан, ол мынаның барлығы 176-ға тең. Енді 176 мен ғаянда азайтып отырған жоқ па? Қай жерде азайтып? Қай жерде азайтып отыр? Формулада, формулада. Көбейту ма, көбейту. Не азайту ма? Азайту екен. Жарайды, енді азайту болса азайтасыңдар ол кезде. Жарайды, азайту ғой мында. Азайту, онда мында азайту қоямыз. 16-тан 11-ді азайтсақ, онда 5 шығады екен. Онда мына жақшаның ішінде бізде 5 деген сан шықты. Енді 5 пен 13-ті есептейміз. 5 және 13. Тағы да мына формула саламыз. X-тің орнында 5 тұр, Y-тің орнында 13 тұр. X-тің квадраты, яғни 5-тің квадраты ол 25. Сұрақ жазып кетемін. Минус Y-тің орнында 13 тұр. 25-тен 13-ті азайтсақ, 12 деген жауап шығады. Түсінді ме? Сұрақ бар ма осы бойынша? Кімде сұрақ бар? Бұл түсінікті деп ойлаймын. Жай формула орындарына қойып есептей саласыңдар. Келесі тақырып. Келесі және соңғы тақырып. Бұл бізде Эйлер дөңгелегі арқылы есептер шығару. Мысалы, 593-ші есепке қараймыз. 6-шы сыныпта 25 бала қазақша жақсы біледі дейді. 20-сы орысшаны жақсы біледі, ал 18 бала орысшаны да қазақшаны да жақсы сөйлейді.
Сыныпта барлығы неше бала бар екен таңдырай. Осындай екеуі де біледі, екеуі де осыны жасайды, екеуі де қымыз қымыран ішеді деген есептерді, екеуі де сурет салады деген есептерді біз эйлер дөңгелегін қолдану арқылы шығарамыз. Бізде екі жиын бар. Біреуі қазақшаны білетін жиын адамдар, оқушылар, екіншісі орысшаны білетін оқушылар. Сондықтан екі дөңгелек саламыз. Екеуін бар қиылыстырып саламыз. Екеуі қиылысып тұрған мына бөлік, мына бөлікке екеуін де білетін сандарын жазамыз. Ол бізде қанша оқушы? 18 оқушы, 18 бала орысшаны да, қазақшаны да біледі. Екеуін де білетін ол мына ортасына жазады 18. Мынау бізде бір дөңгелек ол қазақша болсын, бір дөңгелек орысша болсын. Осындай сауат бастаңыз бәрі жас кетеді. Бұрын бірәтер. Жұмыстар сұрап бірнәрсе болып кетеді. Сендер естіліп отыр ма сообщение дауыстар? Жоқ абай, естіліп отырмын. Кеттік. Келесі енді орысша, мында қазақша. Бір дөңгелек қазақша дөңгелек, бір дөңгелек орысша дөңгелек. Енді бізде екеуін де білетіндер 18 оқушы екен. Енді қараңдар. Ал қазақшаны білетіндер 25 оқушы. Қазақшаға жаңа жазып қоямыз, ол 25 оқушы. Орысшаны білетіндер ол 20 оқушы. Енді осы кезде сұрақ қараңдар. Тек қана орысшаны білетіндер ол мына дөңгелектің мына бөлігіне сәйкес келеді. Тек қана қазақша, орысшаны білетінді табу үшін біз 20-дан 18-ді алып тастаймыз. 20 азайтып 18. Екеуі ғой. Сонда тек қана екі ғана оқушы, тек қана орысша. Қазір тұра тұрыңдар. Енді қазақшаны, қазақша тек қана қазақшаны табу үшін біз 25-тен 18 алып тастаймыз. Сонда бізде 25-тен 18-де 7 оқушы тек қана қазақшамен сөйлейді. Тек қана орысшамен 2 оқушы сөйлейді, ал 18 оқушы екеуін де сөйлейді. Себебі не үшін біз 60 салдық? 18 оқушы деген ол екеуін де білетін оқушы, қазақшаны да орысшаны да білетін оқушы. Ал ол 18 дегенше, значит, ол орысшаны да 20-ның ішіне кіріп кетеді. Себебі ол 18 екеуін де біледі деген сөз, ол орысшаны да біледі деген сөз ғой. Сондықтан 20 оқушының ішінде бізде 18 оқушы екеуін де біледі. Тек қана орысшаны табу үшін 20-дан 18 алып тастайсыңдар. Сонда енді барлық оқушыны табу керекпіз. Ол үшін 7 оқушы тек қана қазақшаны біледі, 18 оқушы тек қана екеуінде біледі 18, плюс 2 оқушы тек қана қазақшаны біледі. Сонда бәрін қосып шығасыңдар, 25-27 оқушы сыныпта бар екен. Келесі есеп. Ағай, мен былай есептедім ағай. 25-ке 20-ны қостым да 18-ден азайта салдым. Или олай да болады. Негізі түсінікті ол үшін, қазір бейбас сен ол жолын қазір мына 596 есепте қиналып қаласың, ол жолымен шығармай қаласың. Сол үшін осылай дөңгелектер салып шығарамыз. Жарай ма? Шытып шатыс кетпеу үшін. Енді қараңдар, 596 есепке қарай, бұл жолда енді дөңгелектің бізде жиынның үш түрі бар. Үш жиын бар. Біреуі ағылшын тілін біледі, біреуі неміс тілін біледі, біреуі француз тілін біледі. Үш дөңгелек саламыз. Енді бізде былай үш дөңгелек саламыз. Біреуі ағылшын тілінің дөңгелегі, екіншісі неміс тілі, екіншісін қиылыстырамыз. Мына бізде неміс тілі, одан кейін француз тілі. Үшеуін қиылыстырып саласыздар. Мына бізде француз тілі. Осы кезде олардың алтауы ағылшын тілін біледі. Ағылшын және неміс тілдерін біледі. Алтауы, алты адам ол ағылшын мен неміс тілін біледі. Бесеуі ағылшын мен французды біледі. Бес адам ағылшын мен французды біледі. Төртеуі неміс пен французды біледі. Төрт адам неміс және французды біледі. Неміс және француз. Ал
iş adam, iş tilde de biletin iş adam var eken. Yani ağılışında da, nemizde de, fransızda da biletin bize iş adam var eken. Ekeni medyaga kezilgen kizmetker kanda da bir şeteltilin biledi de, barlı adamdır yani bilet bize şeteltilin. Mekemede bir gana ağılışın tilin biletin neşe kizmetker var eken tavımlar eken. Tek gana ağılışında tavımız gerek. Tek gana ağılışın tilin biletin adamlar sanı tavımız gerek. Şimdi biz osunda eseptirde, üç reyma, üçün de biletinden bastaysınlar. Eke olsa, ikeun de biletinden bastaysınlar. Bize üçün de biletin ol, üç adam var mı? Yani üçünün kıyılsan yerine, buna bölge, biz üç degen sanı yazamız. Kelesende, ağılışın men nemisinin kıyılsan yerin karay. O ağılışın men nemisinin kıyılsan yerin, buna jerine. Ağılışın jene nemis. Eke o kıyılsan yer, o şer, o bize ağılışın men nemisinin biletinden altı adam var. Biz енді 6'dan 3'ті алып тастаймыз себебі 3 адам ол іштілді де біледі, значит ол ағылшын мен немісті де біледі деген сөз. Сол үшін біз 3'ті уже есептеп қойдық, сол үшін 6'дан 3'ті азайтасыңдар, ол мына жерге 3 жазылады екен. Сонда тек қана ағылшын мен немісті, тек қана ағылшын мен неміс тілін ғана білетіндер ол 3 адам екен. Келесі. Енді француз бен немісті табу ол мына жерде. Француз бен немісті табу үшін біз мына жерге білеміз. Француз бен неміс ол 4 адам бізде. Енді 4-тен 3 алтысымыздан ортасындағы 4-тен 3 алтысық тең бір адам, тек қана бір адам ол француз бен немісті ғана біледі екен. Келесі енді француз бен ағылшынды табу үшін француз бен ағылшын бізде 5 адам екен. Соның 3-і уже мына жерде тұр міне. 3-ін де білетін ішінде 3-і тұрсында тек қана ағылшын мен французды білетіндер ол 5-тен 3 азайтамыз ол 2 адам екен. Сұрақ болса қойыңдаршы дейін. Сұрақ болса қоямыз. Түсінікті болса ары қарай. Енді тек қана неміс тілін білетін табай келді. Тек қана неміс тілін білетін табу үшін бізде жалпы неміс тілін білетін адамдар 15 адамды есептің бергенде 15 адам неміс тілін біледі. Оның ішінде бізде уже неміс тілін білетіндердің ішінде біз 3-ін есептеп қойдық мына 3 деген ол ағылшын мен немісті біледі. Және тағы да 3 бар. Және бір адам бар, ол неміс пен француз. Соларды алып тастаймыз, тек қана неміс қалады сол кезде. Сонда 15-тен азайтамыз 3-ті. Азайтамыз тағы да 3-ті. Азайтамыз 1-ді. 15'ten sonra 7 azaltsak 8. 8 adam tek qana nemis tilin biletken. Şimdi tek qana ağılşın tilin bilet adamı tavayık. Tek qana ağılşın tilin bilet adam ol. Bize barlığı 24 adam ağılşın tilin bilet. Sonun içine tek qana ağılşını tabu üçün biz 24'ten azaytamız mı? 3'tü. Odan azaytamız tağı da 3'tü. Odan azaytamız 2'ni. 24'ten 3 azaltsak 21, 21'den 3 azaltsak 18, 18'den 2 azaltsak 16. Сонда тек қана ағылшынды білетіндер 16 адам екен. Енді Қайыржан, тек қана французды табамыз. Қайыржан, есіп тұрсың ба? Тек қана ағылшын. Тек қана неміс, тек қана ағылшын, тек қана французды табамыз. Абылай айтып тұрамыз, тек қана француза. 14-тен азайтамыз уже. Уже тек қана француз тұрсыз, 14-тен, 14 французды білетіндер 14 адам. 14-тен азайтамыз, француздың дүңгелегіне қараймыз, францияның. Соның ішінде 2-ні, 3-ті және мына жерде 1-ді алып тастаймыз. 14-тен 2-ні азайтамыз, 3-ті азайтамыз, 1-ді азайтамыз. Сонда болады. 17, 12-ден 3-ті азайтсақ 9, 9-дан 1-ді азайтсақ 8. 8 адам тек қана французды біледі екен. Бізде есепте тек қана ағылшын тілін білетіндер сұрап тұр. Мекемеде бір ғана ағылшын тілін білетіндер саны да бар. Ол бізде жауабы 16 екен. Түсінікті ме? Мекемеде бір ғана ағылшын тілін білетін неше қызметкер екенін анықтаңыз. Бізде жауабы 16 болады. Жауаптар қате. Сұрақ бар ма? Келесі есеп, тағы бір есеп көрсем осыған.
Нөмір 583-ші есеп. 10 минут уақыт бар бізде. 583-ге қараймыз. Суретші бір айда 42 сурет салды. Олардың 17-сінде орман бар, 29-сында өзен бар. Ал 13 суретте орман да бар, және өзен де бар. Онда 3 дөңгелек саламыз, 2 дөңгелек саламыз. Себебі бізде 2 сурет, 2 түрлі сурет бар. Соның 13-сінде біреуінде орман болсын, біреуінде өзен болсын. 13'inde 2 yüde var. Ortasına 13'te salamız. Orman da özende salamız. Kaçı tüsünsüz süret var diye. Bir arasında... Orman var. Şimdi ormanlar sanı bizde 17'si orman. 17'den 13'te azaltamız. 4 çıkart. Ama özen bizde 29. Özen de 29'dan 13'te alıştayımız. O bizde 16 çıkart. Tüsünk mü? Şimdi bugün sonunda özenle ormanın... Şimdi 4'ke kosamız 13'te kosulgan 16. Sonra bütün suretler sanı çıkart. 4 kosu 13 kosu 16. 20 33. Barlığı 33 suret bar eken. 33 suret bar eken. Şimdi bize esepte aytat. Biz 33 suret ol ormanmen özenderi bar suretler. Buradan 42'ni azayttaymız. Ha bize esepte barlığı 42 suret bar. Sonun içinde bir tüsünsüz suretler bar deyip. Sonuç 42 suretten 33 şaptasak. Kalganın tüsünsüz süret. O 9 süret tüsünsüz süretler eken. Tüsünme cevabında iyi cevap. Sırak olsa koyarız. Da son onda isip o sırakta sonun ayaktayım sağlıktı. Sıraktan olsa koyu otanlar. 586 isip. Sınıfta 30 okuşu var. Олардың 22-сі спорттық үйірмеге, 11-і биге, 4-і екі үйірмеге де қатыспайды. Екі үйірмеге де қатысатын оқушылар санын жататын аралықты табыңдар. Бізде енді екі түрлі үйірме бар, спорт және би. Екі дөңгелек саламыз. Спорттың дөңгелегі, бидің дөңгелегі. Спорт, жаға би. Барлығы 30 оқушы бар сыныпта. Барлығы 30 оқушы. Оларын 22-сі спорттық үйірмеге қатысады. Спортқа қатысатындар 22. Биге қатысатындар 11. Төртеуі екі үйірмеге де қатыспайды. Барлығынан 6. Иә, онда барлығынан 6 сайды. 30-дан 4 азайтамыз. 26 оқушы бар бізде. Үстіне спорттыққа немесе биге қатысатын барлық 26 оқушы бар. 4 оқушы бізге керек емес, ол қатыспайды. Ешқайсысы қатыспайды. Енді 2 үйірмеге де қатысатын оқушылар санын таңдар едік. 2 үйірмеге де мысалы кісі деп алайық, белгісізді. X оқушы деп алайық. X оқушы 2 үйірмеге де қатысады. Олай болса, тек қана биге қатысатындарды табу үшін біз 11-ден X-ті алып тастаймыз. 11 азайтылған X. 11 минус X ол тек қана биге қатысатындар. Ал тек қана спортқа қатысатындарды табу үшін 22-ден тоже X-ті алып тастаймыз. Сондықтан тұр үстінде есептесек. Просто X деген белгісізді біз белгісіз болғандықтан біз оны X деп айналымына енгізіп алдық. Енді бізде қалған осы сында осы адамдардың барлығы қанша адамды құрайды? 26. 22 азайтылған X қосып алған 11. 11 азайтылған X тең 26. 26 қосумен теңдеміз келді. 22 азайтылған X қосылған мынаған қосамыз X-ті. И оған қосамыз 11 минус X-ті. Сөзі тең болады, бізде барлығы оқушылар 26 қатысатын оқушылар. 4-ке қатыспайтын 6-сы. Мына теңдеп шығарамыз. Минус X пен плюс X екеу жөріп кетеді. Мына минус X қалады сол жағында, минус X тең. 22-ке 11-ді қоссақ 33, 33-ті оң жақ өткізсек, минус өтеді 26, минус 33. Сонда X тең болады, минус X тең болады, 26-тан 33-ті азайтсақ, минус 7. Екі жағында минус 1-ге көтерсек, X тең 7. Сонда 7 оқушы спортқа да биге де қатысатындар саны 7 оқушы екен. Түсінді ме? Тек қана биге қатысатынын тапсақ, 11-ден 7-ні азайтамыз. Ол 4 оқушы. Тек қана спортқа қатысатынын тапсақ, 22-ден 7-ні азайтамыз. Ол 15 оқушы. Сұрақ болса қоямыз осы жерге. Ну, понятно. Но минус X пен плюс X қайдан шықты, ғой? Так, қазір.
минус x пен плюс x. Так, пиорс сенішінен қайттан саламыз. А, жоу мен неден қарайсам, тогда бол неден қарайсам. Қарандыр мен. Ютубта. На x деп, біз ортасын x деп белі олып қой қара, пиорс. Біз ба, ортасы x екеуіне де қатысады. Енді бізде барлығы 30 оқушы бар, 4 еу қатысып, 4 еу қатысып, 26 шықты. Спортқа қатысатындар бізде 22 еді. Спортқа 22-ден x таптылса, сонда тек қана спортқа қатысатындар шығады. Биге қатысатындар бізде 11 еді. 11-ден x таптылса, тек қана биге қатысатындар шығады. Сонда мынаны 3-ден қосатын болсақ, 12 минус x қосылған, x қосылған 11 минус x. Ол тең бізде барлық оқушылар шығады, 26 оқушы, қатысатын оқушылар шығады. Осы теңдеуден шықты минус x плюс x. Түсінді ме? Сонда теңдеу шешкенде x тең 7 шықты бізде. Тур үстінде есептейік. Енді қараңдар, бізде әлі жауапты айтады. Осы 7 деген сан қай аралықта жатады, соны белгілеңіз дейді. 12 мен 16-ның арасында жатпайды ол. А вариант болмайды. 1 мен 4-тің арасында 7 деген сан жоқ, осы аралықта жатпайды. 1 мен 4-тің арасында 2 мен 3 деген сан бар. 1 мен 4 кірмейді, жай жақша болса жауапқа кірмейді деген сөз. 10 мен 14-тің арасында жатпайды. 10 мен 14-тің арасында тек 11 мен 12, 13, 3 сан ғана бар. 10 мен 14 жауапқа кірмейді, жай жақша тұр. 3 мен 5-тің арасында 4 деген бір ақ сан бар, бүтін сан ол жатпайды. 2 мен 12-тің арасында бізде қазір 7 деген сан арасында жатыр. Сол жауабы е жауабы. Түсінді ме? Аралықты табыңдар деген бұл жерде. А, ағай, сіз еще 30-ға қостыңыз ғой, 11-ді елеп өбіре. Қайсына? А, есептегендеш. Есептегенде. Есептегенде біз 12-ге 11-ді қостық. Қосылып тұрған арасында теңдеу шештік. 12-ге 11-ді қоссақ 33 и оны оң жаққа өткізеді. 26-ты азайтып 33 деп. Сандарды оң жаққа өткізді, x-терді сол жаққа. 26-тан 33-ті азайтсақ, минус 7 шығады, минус 1-ге көп жетеді, сонда x-тен 7 шықты. Түсінді ме? Кәдімгі теңдеу шешу, x-терді бір жаққа өткізіп, сандарды оң жаққа, x-терді тең белгісін сол жағына өткізді. Түсінді ме? Түсінмен жауап шықты. Енді осы үш тақырыпқа байланысты үй жұмыстарын жіберемін. Келесі сессияда шығарып келеміз. Сұрақтар болса қойыңдар. Гаусс метод, қосуды есептеу және де жиындар, осы дөңгелек эйлер дөңгелегі арқылы шығару және формула беріледі, сол формула орындарына қойып есептейсіңдер. Ағай, мен что-то қуат. Түсінбедің бе? 33 қалай шықты да, 33 жоқ, 23 шығады ғой. Қаз көрейік оны. Может, мен қателескен. Қаз бізде мұнда 22 оқушы. Мұнда 22 оқу, 12 емес тұрсыз, 22. 22 өмірді қосты. Бол. Есепті 22 деп тұр. Мен соны түсінбей қалдым да, просто. Мына жерде 12 болса дұрыс. 22 есепте, сонда 33. Сынтмайды. Өте. Өшім дүңгелектер салып шығарасыңдар. Үш адам болса, үш дүңгелек саласыңдар. Сөйтіп, ортасынан үшеуіне де қатысатынан бастайсыңдар. Одан кейін екеуіне де қатысатындар үшін ортасын алып тастап жаза бересіңдер. Мысалы, 7 адам мына жерде болса, 7-тен 5-ті айтамыз 2 деп. Одан кейін мынаны табу үшін, мына үшеуін алып тастаймыз, сөйтіп, бәрін сандарын толтырып шығасыңдар. Бүкіл адамдарды табу үшін соның бәрін қосып шығасыңдар. Сонда осымен сабақты аяқтаймыз. Сұрақтар жоқ болса, үй жұмыстарын жүрем, келесі сабаққа кездескенше. Жақсы сау болыңыз ағай. Жақсы. Сау болыңыз ағай. Сау болыңыз. Сау болыңыз.